Қызылорда облысы Шиелі ауданында қазіргі таңда мынау бүкіл қазақстандыққа да айтатыным, мына зайым кредит дегенді лаж болса алмаңыздар, жоламаңыздар. Өйткені себебі зайым кредит деген үйіне және дүние мүлкіне ғана ауыз салатын сондай банктардың біреуі. Ал мынау мемлекеттік, мынау Халық банкі, сосын мына жаңағы кредит, жаңағы центр кредит деген және де басқа да Home кредит, сосын КМПФ кредит деген бұл кредиттік мекемелер жаңағы проценті аз болып есептелер екен. Ал мынау жаңағы зайым кредит деген ол жаңағы тек үйді, дүние мүлікті сот арқылы алатын кредит болып есептелер екен. Енді айтайын дегенім, мен мынау лаж болса, зайым кредит дегенге жолаудың қажеті жоқ. Өйткені себебі ол кредит тек жаңағы үйіне ойран салып, үйін тартып алып, сот арқылы және банк адамдары арқылы комиссия құрады екен. Бұлар ізінде таппайсың. Кеше мысалы мен мына Береке деген жаңағы үлкен дүкенге барып, ішінде Миномин деген кредит бар екен, бір қателеспесем. Сол кредиттің есігі жабық тұр, сол күйі. Біраз болды, кетіп қалған, жабылған, біз білмейміз деп, алдындағы бар кредит деген сөйтіп жауап беріп отыр. Енді айтайын дегенім, бұның енді ізінде таппайды. Сонда бұлар қандай кредит, қандай ұйым біз білмейміз ғой. Ол қаяққа барады, қаяқтан келеді, мына сот орындаушыларына өткізеді екен. Ол сот орындаушылар барады екен да, ешқандай ответ жоқ, привет жоқ, сонымен арты жоқ. Сонымен аяқ астынан үйіне келіп, 5 комиссия құрып, сот орындаушысымен көшеге қарай дүниесін лақтырып, сосын жаңағы үйін тартып алып, сондай кредит екен. Құдай сақтасын. Мынау зайым кредиттен Құдай сақтасын. Жалпы кредиттен Құдай сақтасын. Мынау Қазақстан Республикасының ұлттық банкісіне айтатыным, мынау кредит алатын кезде әр адам өзі ойлану керек деп отыр. 18 жасқа толған, ақыл есі дұрыс деп. Мынау Центр кредиттің бастығы Самат деген. Алайда ойланатындай халде болмайды ғой, енді дәріге керек, басқаға керек алады. Енді бірақ алған күнде де есептеп алу керек кредит дегенді. Бұл кредиттің азабы бүкіл әлемді жайлап отқан мәселе болып тұр қазір таңда. Енді мынау жеке кредиттер өте қауіпті кредит болып есептеледі екен, зайым деген. Оның проценті де көп екен, күніге 2000 теңгеден ұрады дейді. Лаж болса, осындай кредиттерге жоламауды сұраймын. Мынау бүкіл қазақстандықтарға айтатын, мына басымыздан өтіп отыр жағдай. Мынау жаңағы үй орманменен жоқ қылып жүретін сондай банктер ашылып жатыр екен мынау Қазақстанда. Ол зайым кредит, басқа да кредиттер, онсыз да мемлекеттік кредиттің өзі аямайды төлемесе. Ол зайым қаяқтан аясын, өйткені себебі ол жеке дейді, сотпен жұмыс істейтін банк болып есептеледі екен. Ешқандай мәмілеге, адамгершілікке келмейді екен. Осы мәселені мынау назарда ұстауды сұраймын. Мынау бүкіл қазақстандықтарға айтайын деп едім. Өйткені себебі мынау кешеде телевизордан шықты кредит мәселесімен. Туған шешесімен қызы екеуі айқайласып, мынау кредиттің ақшаның кесірінен. Екінші мәселе, мынау мөлдір аптекасының складпенен дұрыс жұмыс істеу керек. Адамдарыңыз, Нұрлан, сізге айтатын. Жаңа барсам, қарапайым цитрамон дәрісі табылмады. Неден? Аптекадан. Жадырадан барып алдым. Цитрамон деген дәрі. Соны ыждағаттап, складпенен жұмыс қалай істеп жатыр, соны тексеріп, жаңағы халыққа керекті дәрілерін жеткізіп, тұтынушыларға жаңағы жүйкесін көтермей, керекті врачтардың жазып берген назначениемен берген дәрілерін тауып беруді сұраймын. Нұрлан, сізге айтатын құлақ қағыз. Сіздерден үлкен ғой складтарыңыз. Қалай ол қарапайым цитрамон жоқ? Мен түсінбей отырмын. Осы мәселені реттеуді сұраймын.